Иә, мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығы саласына көңіл айтарлықтай бөлініп келеді. Тек ұқсата білсең болғаны. Мысалы, сыр жұртшылығы жер ананы идіріп, төрт түліктен ырыс тауып отыр. Елімізге қажетті күріштің 81% өндіріп отырған аграрлы аймақта соңғы жылдары мал шаруашылығында кеңінен өркен жаюда. Мәселен, 3-ші интернационал ауылында жұмыссыз адамдар жоқ. Бірі мал өсіреді, енді біреулер егін егіп, өз күнін өздері көруде. Мал шаруашылығы саласының ет экспорт әлеуетін арттыру мақсатында мал өсіріп оны бордақылаумен айналысамын деушілерге мемлекет тарапынан кешенді қолдау бар. Біле білген адамға әрине малдан түсер пайда көлкі өсір. Еті мен сүті өз алдына, оның тіпті терісін де кәдеге асыруға болады. Істің көзін тапқандардың бірі Гүлжан Әбдірова. Жұмыспен қамту бағдарламасының 2-ші бағыты бойынша 1,5 миллион теңге алған ол қазір шаруасын шырайын алдырып отыр. Мал шаруашылығын дамыту мақсатында жеңілдетілген несие алдым. Жәймендеп жұмысым жемісін беріп жатыр. Енді әрі қарай осы істеп атқан еңбегіміз жемісін әрі қарай да көре береміз деген үмітіміз бар. 3-ші интернационал ауылындағы әрбір 2-ші тұрғын шаруашылықта еңбек етеді. Яғни елді мекенде жұмыссыз адам жоқ. Таң атқаннан күн батқанға дейін еңбек еткен халық. Биылғы елбасымыздың жолдауына байланысты бізде егіс алқаптарын көбейтейін деп жатырмын. Себебі елбасы жолдауында 5 есеге дейін арттыру мына субсидияны деп отыр. Соған байланысты бізге енді жақсы бір серпіліс беріп, құлшынып жұмыс жасағымыз дайынбыз деп ойлаймыз. Мал өсір мейлі егінек, үкімет қолдау көрсетеді барынша. Тек мемлекет асырайды деген ойдан аулақ болу керек дейді мұндағылардың қайғайсысы да. Өзіңе үміт арт, екі қолыңа сен. Ауылдағы ағайынның ұраны осы. Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда облысынан.